Сәлеметсің дерме оқушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы Авогадро заңы малярлық көлем. Оқу мақсаты. Авогадро заңын білу және қалыпты және стандартты жағдайлардағы газдар көлемін есептеуде малярлық көлемді қолдану. Кейбір жай және күрделі заттар газ күйінде де кездеседі. Мысалға, ауа, хлор, азот, көміртектің екі оксиді аммиак. Газдың күйін сипаттайтын шамалар қысым, көлем және температура. Газдарды сипаттағанда көбіне қысым мен температураны тұрақты етіп алып, көлемнің өзгерістерін қарастырамыз. Көлемнің өзгерісі газдар үшін деңгейлес болады. Себебі олардың молекула аралық қашықтықтары шамамен бірдей. Енді бірнеше газдардың тығыздығы бойынша олардың бір молінің алатын көлемін есептеп көрейік. Сендерге ауа, хлор және азот газдары берілген. Осы газдардың тығыздығы, массасы және молекула сандары көрсетілген. Ауаның тығыздығы 1293 грамм литр, хлордікі 3121 грамм. Азоттікі 1,25. Ауаның массасы 29-ға тең, хлордікі, хлор 2-нікі 71-ге тең, азот 2-нікі 28 граммға тең. Осы газдардың молекула саны 6,2 көбейтілген 10-23 дәрежесіне тең. Енді осы газдардың 1 молінің көлеміне есептейік. Ауаның көлемі. Ауаның массасын тығыздығына бөлеміз. 29-ды 1,293-ге бөлгенде 22,14 шығады. Хлор газының көлемі 22,11. Азот газының көлемі 22,14. Ендеше балалар, осы есептеулерден көрініп тұрғандай, 1 моль газдың көлемі шамамен бірдей екен, яғни сандық мәні 22,14 литр мольге тең. Кез келген газдың 1 молі берілген температура мен қысымда бірдей көлемді алады. 25 градус температура мен 100 килопаскаль қысымда өлшенген 1 моль газдың көлемі 24 литрге тең. Бұл малярлық көлем деп аталады. 0 градус температурамен 101,13 килопаскаль қысымда өлшенген 1 моль газдың көлемі 22,14 литр. Бұл қалыпты жағдайдағы көлем деп аталады. 0 градус температурамен 101,13 килопаскаль қысым сәйкесінше қалыпты температура мен қалыпты қысым деп аталады. Кез келген газдың 1 молінің қалыпты жағдайдағы алатын көлемі малярлық көлем деп аталады. Малярлық көлемді табу үшін көлемді зат мөлшеріне бөлеміз. Осы формуладан зат мөлшерін анықтау үшін көлемді қалыпты жағдайдағы көлемге бөлеміз. Қалыпты жағдайдағы газдың тығыздығы мына формуламен анықталады. Ро тең масса бөлінген қалыпты жағдайдағы көлем. 1-дей жағдайда алынған газдардың тең көлемдерінде молекула сандары 1-дей болады. Бұл Авогадро заңы. Ол 1811 жылы 19-шы ғасырда Италия ғалымы Амадео Авогадро көлемдері бірдей температура мен қысымда өлшенген және сол көлемдері өзара тең болатын барлық газдарда молекулалар саны бірдей болатыны жайлы тұжырым жасады. Кейіннен оның ашқан жаңалығы расталып, Цельсий бойынша 0 градус температура мен 101 килопаскаль қысымдағы кез келген газдың 22,14 литр көлемі 6,102 көбейтілген 10-ның 23. Бірінші есеп.
көлемі 89,16 литр сутегінің қалыпты жағдайдағы массасын, зат мөлшерін, молекула санын табу. Есептің шартын жазамыз. Берілгені көлемі 89,16 литр. Массаны, зат мөлшерін және молекула санын табамыз. Есептің шешуін шығару үшін алдымен сутегінің малярлық массасын анықтайық. Малярлық масса арқылы зат мөлшерін есептейміз. Ню тең В бөлінген ВМ формуласын қолданып, 89,16-ны 22,14-ке бөлгенде 4 мол шығады. Және массаны анықтау үшін 4-ті 2-ге көбейтеміз, 8 грамм шығады. Молекула санын табу үшін N тең ню көбейтілген NA формуласын қолданамыз. Зат мөлшері 4, 4-ті 6,12, көбейту 10-ның 23 дәрежесі. Тең 2,1408 көбейтілген 10-ның 24 дәрежесіне тең. Жауабы. Сутегінің 89,16 литрдегі массасы 8 грамм, зат мөлшері 4 мол, молекула саны 2,1408 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесіне тең. Екінші есеп. Аммиак және азон газдарының қалыпты жағдайдағы тығыздығы қандай? Есептің шартын жазып алайық. Көлемдерін, аммиак және азон газдарының көлемін 1 литр деп аламыз. Тығыздықты анықтайық. Тығыздықты анықтайтын формула ро тең М бөлінген ВМ. Азонның малярлық массасы 48-ге тең, қалыпты жағдайдағы көлем 22,14-ке бөлеміз. 48-ті 22,14-ке бөлгенде 2,114 грамм бөлінген литр. Енді аммиактың тығыздығы 17-ні 22,14-ке бөлгенде 0,175 грамм литр шығады. Жауабы аммиактың тығыздығы 0,175 грамм бөлінген литр, азон газының тығыздығы 2,114 грамм бөлінген литр. Балалар, осы мен бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңдар,